Армыстыр Атырау арнасын көрермендері эфирде сырласайық бағдарламасы. Эфир тізгінде мен Жанерке Халиолла. Бүгін біздің студиямызда қонақта жастар ресурстық орталығының психологы Ануар Жұмабайлы. Студияға қош келдіңіз. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Тамаша. Бүгін сізбен жастар тақырыбында сөйлессек. Жалпы жастар деген кім? Оларға қандай миссия жүктеледі? Жалпы не жастар деген заң бойынша алатын болса, қазір 14 жас пен 29 жас аралығындағы кез келген Қазақстан Республикасының азаматы. Бірақ қазіргі соңғы өзгерістерге байланысты ендігі 35 жасқа дейін болады. 14 жастан 35 жасқа дейін. Ол енді бір жақсы хабар, көбіне жақсы жаңалық. Өзін жас емеспін деп жүргендердің бәрі жас болып кетті кері. Біріншіден. Екіншіден миссиясы деп айтуға мен шын айтсам ол ештеңе айта алмайды екен. Енді жастың миссиясы кез келген адамның миссиясы сияқты. Адал өмір сүру. Отбасын құру, арғата жетістері жету деген сияқты. Бөлек бір жастың миссиясы бар, одан қалды басқалары бар деген мен білмедім. Бүгінгі заманның жастары қандай еді? Заман ағымына сай жастардың ой өрісі, сөйлеуі, көзқарасы өзгеріп тұрады ғой. Бүгінгі 21-ші ғасырдағы жастарымыз қандай? Мен негізі алыстан бастағым келіп тұр, бірақ ең бірінші жаһандану туралы айтайын. Себебі жаһандану қазір біздің Қазақстанда алатын болсақ, кәдімгідей келді Қазақстанға. Қазір кез келген жас түгіл үлкендері де әлемде болып отқан жаңалықты, қазір болған жаңалықты қазір естиді. Кез келген жаңа тренд дейді, мода дейді, барлығын, үрдістердің барлығын бірден көреді. Болсын 20-10 жыл керек емес, ешқандай журналдар керек емес келу үшін, барлығын қазір көреді. Сондықтан біздің жастар басқа елдің жастарынан қалыспайды деп ойлаймын. Мысалға бұрынғы кезде айтатын болсақ, бұрынғы совет одағының кезінде қалып қойған кездер болды. Бір 20-30 жылық басқа әлемнің жастарынан. Себебі ол жақта болып жатқан нәрсе біздерге кеш келетті, жабық ел болғасын. Қазір барлығы ашық, сондықтан қазіргі жастармен, біздің жастармен әлемнің жастары қазір тең деңгейде деп ойлаймын. Ой өрісі де, ойлауы да, жалпы құндылықтары да көп жағдайда. Елімізде жастарды тәрбиелеуде қандай кемшіліктер кетіп жатыр деп айта аласыз? Жалпылама айтатын болсақ па? Иә. Жалпылама айтатын болсақ, ең бірінші енді жастарды тыңдамау деп ойлаймын ең бірінші. Біздер көбінесе көп жастардың пікірін, ойын жалпы өздеріне қарамау. Себебі біздер үлкен буындар, бұрынғы буынға қарап үйренеді ғой енді. Солардан көрді, қалай өсірді. Біреу ұрып өсірді, біреу айқайлап өсірді, біреу тағы бірдеңе істеді деген сияқты. Соны үйренеді де қаттылыққа кейде, суықтыққа кейде, соны қайталауға тырысады. Бірақ қазіргі айтып кеткендей, жаһандану заманында қазіргі жастар басқаша. Олар ондайды көтере алмайды. Олар көтергенде емес, көтереді ау. Үйінде қалады ау, ешқайда кетпес, бірақ ол оны түсінбейді, ол өзгерте алмайды олай адам баланы. Балаға мотивация бере алмайды ешқалай. Керісінше негативті әсер береді. Сондықтан ең бірінші қателік мен сол деп ойлаймын. Әлі күнге дейін жастарды дұрыс тыңдай алмау. Жастар арасында көбінесе қандай мәселелермен жиі кездесіп жатасыз? Жастар арасында ең бірінші мәселе өзіме психолог ретінде көп жағдайда олар қайда барам дейді, қандай жол таңдасам екен дейді. Бағытын білмейді, иә? Бағыт қайда баратынын білмейді. Мысалы, қандай мамандық таңдайды? Қай мысалы карьера дейді ғой, қай жақта қозғалсам екен, жоғарыға не істеуге болады деп соны білмейді. Енді бұл жерде айтатын жайт, бұрынғыдай тек ақша қай жерде бар, сол жаққа бару деген жастарда қазір көп жоқ. Оларға ақшамен қоса қазір қызық болу керек. Өмір қызық болу керек. Көп қызықпайды тек қана ақшаға. Олар өзінің жаңағы мансабын қуат, ары қарата қозғалғысы келеді, дамығысы келеді. Атаны жол көрсетпейді дегенде мынадай бір мәселелер бар. Қазір нет санатына жастар көбейіп кетті ғой. Олардың неліктен көбейді, не үшін ондай жастар қазір қоғамда көп деген сұрақтың астында ата-аналары балаларына осындай маман иесі бол деп мамандық таңдап береді, я болмаса баланың өзі таңдаған мамандығына деген сүйіспеншілігі жоғалып кетуінде дейді. Қазіргі таңда ата-ананың балаға мамандық таңдап беру дұрыс па? Психологиялық тұрғыдан алып қарағанда баламен санаспайды, кейбір ата-аналар бар сондай. Ол мүлдем дұрыс емес. Мүлдем дұрыс емес. Ол енді қандай жағдайда болады көбінесе. Ата-ана айтады, амал жоқтан мен оған сөйтіп итермелеп көмектесіп жатырмын дейді. Басқа не дейді? Ол отырып қалады дейді.
ол ондай жұмысты негізі ертерек бастау керек. 8-ші сыныпта, 9-ші сыныпта. Сол кезде балаға қандай қабілет, қай бағытқа қабілеті бар, соны анықтау керек. Демек, ата-ана мектеп жасынан бастап баламен сөйлесу керек, иә? Сөйлесу керек, тыңдау керек, қарау керек, не қызығатыны бар, не қолынан келеді, қай жағынан жақсы дамыған, интеллектуалды жағынан, жаңағыдай креативті жағынан дейді ғой, шығармашылық жағынан. Соны қарау керек, біріншіден. Сосын, мысалға, мен ата-аналардың барлығын айтар едім, 8-ші сыныптан бастап, 9-ші сыныптан бастап, барлық мамандық иелерімен кездестіре беріңіздер. Мысалға, ол адам өрт сөндіргіші болғысы келсе, барып көрсетіңіз, иә, барыңыз. Ешкім сізге есік жаппайды, солмен сөйлесесін, қандай жалақысы бар, не бар, не жақсы мен жаман жақтарын айтады, көрсетсін. Дәрігер болмысын, дәрігерге барып көрсетсін, ағайындары бар, туыстаныстары бар. Бізде көбінесе қалай, ағайын бар, иә, дәрігер, бірақ жиналамыз, тойтұмалақ келеміз болды. Сөйтіп бала дейтін ертең барғанда өкінбейді. Оқуға медицинаға түседі, жаңағы дәрігерлікке түседі де, сосын өкініп қалатындар бар, бірінші, екінші курстан кейін. Солай болмау үшін 8-ші, 9-ші қастан бастау керек те соның бәрі жұмысты. Содан кейін сен ешқандай оны итермелемейсің. Ол 11-ші сыныпта өзі таңдауын жасайды, сізге рахмет айтады. Қазіргі таңда жастардың бос уақытын тиімді өткізу үшін сіздердің орталықтарыңыз қандай жұмыстармен айналысуда? Енді біздің орталықтар жалпы енді жастар ресурстық орталығы деген көбінесе ат айтып тұрғандай біздер ресурспен қамтамасыз етуге арналған. Ол әртүрлі ресурс, мысалға бөлмелер тегін. Бір шаралар өткізгім келетін болса ішінде, жиналғымыз келетін, бір топ құрамыз, жиналғымыз келетін болса, тегін орын береді. Немесе жаңағыдай бір шара өткізгіміз келеді, бізге жаңағыдай звуковое оборудование дейді, сондай нәрселер керек болса, оны да береді тегін. Демек, жастардың бойында бір қандай да бір іске ынта болса, құлшыныс болса, сіздер оларға демеушілік көрсетесіз. Иә, ол ең біріншісі. Екіншісі әрине кездестіру, әртүрлі жаңағыдай активті топтармен кездестіру, белсенді адамдармен кездестіру біріншіден. Содан кейін сенің бастамаң дейін жобалар бар, 300 мың теңгеге дейін қаржылай ақша береді, егер сен белгілі бір шараны ұйымдастырғың келсе. Мысалға, өзінің ауылыңда шахмат үйірмесін ашқың келсе, саған 300 мың теңге мысалы береді. Немесе бір сайыс ұйымдастырғың келсе, гір көтеруден, тағы бір теңгеден сізге береді. Сол сияқты. Сосын тегін ағылшын курсы бар, тегін гитара курсы бар. Сол сияқты тегін, кейде тегін нәрселер бар. Жастардың түрлі ағымдарға кетуіне не түрткі? Ғаламтор ма, әлде айналасындағы адамдардың әсері ме? Жалғыздық. Кез келген бір сөз айтып, артын ертіп алып кететін дегенге де болатын сай, ол адамның жалғыз болуы. Ешкіммен сөйлесе алмайды, сырласа алмайды, ақылдаса алмайды. Себебі мен ешкімге керек емеспін, ол деп ойлайды. Ата-анасы мысалы жұмыста болуы мүмкін, немесе ата-анасы арасы алшақтап кеткен, мен түсінбейді деп қалды, болды. Сондықтан бұл көшеде мысалы достар айтады, мен осындай адам бар екен, осындай ағымда бүйдеді, сүйдеді, шындық деп, содан кейін еріп кетеді. Себебі ол жерде ол ең бірінші жаңағыдай бір ағымның бір құндылықтарын іздеп кетпейді, ол ең біріншіден отбасы іздейді, қасына достар іздейді, жаңағыдай аға іні іздейді, қасында болатын бірдеңе болса көмектесетін сондай адамды іздейді. Ең бірінші сонымен барады, содан кейін барып мүмкін дінді немесе құндылықтарды іздеп береді. Түсінікті. Бүгінгі таңда енді өзіміз білеміз, психологтарға баруды ұят санап жатады көбісі. Тіпті психолог, психиатр мамандармен де шатастырып алып жатады. Осының ара жігін өзіңіз айтсаңыз студияда. Енді психология деген нәрсе жалпы психиатрияға айырмашылығы. Біріншіден көп білмейді, бәрін бір псих дейді. Соны емдейтін адам болады дейді, болды. Негізі ол бөлінеді. Психолог, психотерапевт, психиатр бар, не бар. Енді былай алып қарайтын болса, психиатр деген ол өте күрделі науқастармен жұмыс жасайды. Жаңағы мен айттым, медикаментозды ғой, дәрі береді. Дәрілей көбінесе 90% дәрімен. Сөйлеспейді, көбінесе сөйлесе алмайсың ол адамдармен. Сосын дәрі беру арқылы белгілі бір жерде, ауруханаларда мүмкін сол жерде емдейді. Ол өте ауыр жағдайлар. Мысалға біздің күнде айтып жүрген депрессия деген сөз сол жақта, сол адамның емделетін жері. Психолог деген нәрсе әрбір адамның тек қана аздап күнделікті өмірінен аздап ауытқуы болса, мысалға шаршап қалды, бір сұрақтарға жауап таба алмай жүрмін, жолым таба алмай жүрмін деген нәрселерге белгілі бір адамдармен арасында қарым қатынастағы реніштер қатты, мысалы әке шешесіне реніш деген сияқты, ол енді қатты
ол өзінің өміріне қатты әсер етпейді, енді тұра алмайтындай қалып, немесе белгілі бір жылай беретіндей қалып күнде деген сияқты. Ол тек ішінде бірдеңе бар екен түсінеді де, сол үшін содан арылу үшін психологтарға келеді. Біздер соған көмектесеміз. Біздер іштен істемейміз. Біздер басқа бірдеңе алып бермейміз оған. Біздер өзімен сөйлесеміз, ішіндегі сырымен сөйлесеміз де. Тек қана өз-өзіне жауап табуға көмектесеміз. Біз айтпаймыз жауапты. Мәселені өзіне шешкізесіз. Иә, өзі шешеді. Тек ішінен шығару арқылы белгілі бір нәрсенің барлығын. Себебі бізде қалай, біз өзімізбен өзіміз ойланатын болсақ, отырып, біздің миымыз, орысша айтқанда, хаотичный дейді ғой, солай ойлайды. Ананы ойлайды, бір мынаны ойлайды, мә, судың ақшасын төлеу керек, мен кредит бар екен ғой, мен үш ананы ойлайды, бәрі шатасып, бытысып жатады мидың ішінде. Біз сол шатаспау үшін біздер арасынан шығарып, жіктейміз де, көмектесеміз жіктеуге. Өзінің өзі түсінеді, анық картинаны көреді. Түсінікті. Енді қазіргі таңда түрлі психологиялық тренингтер, семинарлар қаптап кетті ғой. Оны жүргізетін мамандардың өзі де кәсіби психолог ретінде білімі жоқ. Және ондай тренингтерге біздің қазақ қоғамындағы әйел адамдар көп барады. Олар дұрыс жолда осында тренингтер өткізіп жатыр ма? Олардың айтып жатқан дүниелерінің барлығын дұрыс деп санай берге бола ма? Енді мен үшін айтсам, нәтиже бере ме? Бұл өте субъективті нәрсе деп ойлаймын. Себебі объективті қарауға болмайды бұған. Нәтиже мүмкін бірге беріп жатқан шығар. Білмейміз. Мүмкін бірге көмектесіп жатқан шығар. Шынына керек. Өмірін өзгертіп жатқан шығар. Жетістікке жетіп жатқан шығар. Оны білмейміз. Бәрін қарала алмайсың. Бірақ бұл жерде қорқатын түгі де жоқ. Себебі кез келген жерде біздер енді нарық өзі шешеді, өзі орнына қояды. Мысалға ондай жаңағы психологтар, оқымаған психологтар деп отырса, олар көбейіп кететін болса, онда оларға адам жоқ қой енді ондай. Бір күні олар да қояды өздерінің, басқа іспен айналыса бастайды. Біріншіден. Екіншіден, сен бір рет барасың, екі рет барасың, үш рет барасың апанағы адамға, оқымаған адамға. Сосын көмектеспейтін болса, әрине сен келесі деп бармайсың. Солай-солай оның өзінің аудиториясы азаяды. Басында әрине шыққан кезде сарафан радиомен тарайды адамдар деп, біздер жалпы қазақтың өзі сенгіш халық қой, өте сенгіш халық кезінде 90 жылы талай әулие болған біздің жерде, да, сосын неше түрлі бірдеңелерге сенген, суды зарядтап деген сияқты. Сол сияқты нәрсе сенгіш бірден сенеді, бірақ содан кейін түсінеді. Сонда уақыт керек тек қана. Бірақ көмектеспей жатыр деп мен айта алмаймын. Енді оған әрбір адам мәселесі әртүрлі. Енді ондай семинар тренингтерге еркен адам бармайды ғой. Міндетті түрде бір мәселесі болады, соны шешуге, соған жол табу үшін сондайларға қатысады. Ал тренингтерде айтылатын мотивациялық сөздер адамға көмектесе ме? Енді сіз айтып отырсыз, психолог мысалы мәселені кейіпкердің өзі айту керек те, кейіпкердің өзі шешу керек. Мәселені түбегейлі шешуге әрине көмектеспейді. Бірақ белгілі бір жағдайда мысалға өзінің жауабын тапса, айтып отқан нәрсесін ішіне мүмкін көмектесер. Мүмкін. Бірақ көп жағдайда мен өзім көмектеспейді деп ойлаймын. Тек қана себебі мотивация деген нәрсе тек қана ар кетсе екі айға, негізі екі үш күнге беретін күш қуат бір белгілі бір. Витамин. Иә, витамин сияқты аласың, сонымен жанып жүресің. Содан кейін бәрібір түсінесің, сен ешқайда кеткен жоқ, ол мәселе ішіндегі проблемаң ешқайда кеткен жоқ. Бәрібір сол таңертең тұрасың, сол проблема. Ол барып келгеніне деген сияқты. Содан кейін ол басқа психологтарға бара бастайды. Ал жастар арасында психологқа баратындар бар ма? Кәсіби психологтарға? Барады. Иә, әрине көп келеді. Жастар жағы мен сізге айтайын, 30 жасқа дейінгі жастар көбі ұялмай келеді. Олар үшін қалыпты жағдай. Енді кейде бір-бірге айтса енді күлетін шығар, оларда да бар шығар, бірақ көп жағдайда өздері қысылмайды. Бірақ 30-дан жоғары көбінесе олар қысылады, олар келу үшін, ер адамдар мүлдем келу үшін қиын. Олар 10 рет жазады саған бірінші, сосын арасында 5 ай салады, содан кейін келмесе, тығырыққа кәдімгідей тірелгені келеді. Ал жастар арасында осы айтып отырса, 30-ға дейінгі жастар ұялмай келеді деп, олар көбінесе қандай мәселемен келеді? Сол жаңағы мен айтып кеткенде жоғарыда. Көп жағдайда жолын таба алмайды деп. Одан басқа. Енді қарым қатынас, жігітімен немесе қызымен ұрсып қалдым, бүйтті сүйтті дегендер де бар. Әке шешесімен жаңағыдай қарама қайшылықтар болған кездер де бар. Сосын сондай былай қарағанда қарапайым нәрселер ғой. Бірақ былай жалпы алғанда
сол көбінесе бір 70% маған келгендердің сол мен қай жаққа қозғалсам екен, нені оқсам екен деп соны сұрайды көбінесе. Соны тауып алмайды, мен неге жақынмын өзім. Білмеймін дейді да, мен шығармашылық адамым ба, мен мүмкін мұнай жағына кетейін ба. Көп жағдай сол. Көп жағдайда сосын өздері жаңағыдай медициналық түсіп алып, содан кейін өкінгендер бар. Енді шығып кетейін десе, іште күйзеліс. Ақшаны төлеп қойды, әке шешеге не айтамын, өзіме уақыттың бәрі бірақ маған ұнамайды дейді да. Содан күш керек оған. Сұрақтарға жауап керек. Сондай көбінесе бағыт, арғы жақта не істеймін өмірде деген сұрақтар. Осындай енді айтып отырсыз ғой, медицинаға түсіп алып, кейін оқығысы келмейді деп. Өйтіп оқуды бітірді делік. Одан кейін олар енді өзінің мамандығы бойынша жұмыс істегісі келмейді, амалсыздан басқа қызығатын дүниемен айналысады. Бүгінгі таңда заманауи мамандықтар көбейіп кетті. Өзіңіз түсініп отырсыз, блогерлік, я болмаса SMM мамандары болу деген секілді. Осындай мамандықтардың болашағы бар деп есептейсіз бе? Бұндай ол сұраққа мен сізге айтайын, ешкім жауап бере алмайды. Қазіргі таңда қай мамандықтың болашағы болады, болмайды, ешкім жауап бере алмайды. Себебі біздің заманның өзгеріп келе жатқаны өте тез өзгеріп келе жатыр да, трансформацияға ұшырап келе жатыр. Сондықтан мысалға SMM қазір бар, 5 жылдан кейін жоқ болуы мүмкін, немесе SMM өмір бойы болуы мүмкін. Ол мысалы әлеуметтік желінің дамуына байланысты. Әлеуметтік желі басқа жаққа дамып кетсе, SMM жоқ кетеді. Сондықтан оған ешкім ештеңе айта алмайды. Бірақ адамның барлығы өзіне қызық нәрсемен ақша тапқысы келеді. Себебі неде? Көбі түсінді, қызық емес жерде өмір сүрмек түгіл, жұмыс жасағысы келмейді. Жаңағыдай себебі ол жақта дамығың да келмейді, бірдеңе оқығың да келмейді жаңа нәрсе. Сондықтан SMM болсын, қысқа болсын, 5 жылдан кейін жабылсын ол сала, бәрібір сонымен айналысқысы келеді. Себебі қызық ол. Әлеуметтік желі оған қызық, адамдармен сөйлескен қызық, соны зерттеген қызық. Ода мен ол жерден проблема көрмеймін, ол керісінше жақсы. Себебі мен сұрасам, мысалға біздер экономика жағынан осындай дәрігерлер, ұстаздар болу керек, бірақ нелер жүдеп, мен өзім мысалға бастысы бақытты болса келемін. Бақытты болсын. Маған қандай атсын, ол дәрігер бола ма? Главное сұраған кезде сен бақыттысың ба? Я бақыттым десе болды. Кім болса да, таксист болса да. Жастар неге шетелде тұруға құмартады? Оның негізі менің өзімнің субъективті ойым бойынша, ол ақшаға, ақшаның мәселесі емес көп жағдайда. Көп жағдайда енді бар да ол жерде. Көбінесе біздер экономикамыз және де біздің жалпы өміріміз бір жақты дамыған көбінесе. Мысалға мұнай саласы, одан кейін банк саласы бізде жақсы дамыған, одан кейін мемлекеттік қызмет саласы жақсы дамыған. Шыны керек, айту керек, басқа салалар көп дамымаған. Енді Атыраудың бір баласын алатын болсақ, шығармашылық жағынан болсын, басқа жағынан болсын, немесе ғылыми жағынан болсын, дамығысы келетін, қайда барам дейді. Ол алып, мысалы, Жезқазғанға кетпейді. Дұрыс па? Ол жақта да біледі ештеңе жоқ екен. Алматыға барайын десе, Алматыда 2,5 миллион халық бар, біледі, ол жерде орын жоқ оған, тәжірибесі жоқ адамға. Сондықтан ол бірінші шетелден мүмкіндік беріп жатқан. Ол жақта шетелде андай елдер бар, бізге кел, жұмыс жаса, саған береміз, жағдай жасаймыз дейтіндер көп. Сондықтан олар саяққа кетеді. Ол жақта сосын дамуы еркіндік бар ма оларда? Шетелде еркіндік бар, біздің Қазақстанда онда еркіндікті таппаймыз деп жатады кейбір жастар. Өзінің профессионалды түрде еркіндік бар деп ойлаймын, бірақ өмір жағынан айырмашылық жоқ деп ойлаймын. Сол шетел дейтін сол кредиттермен өмір сүреді. Сондай тамақты жейді, сөйтіп күнделікті күнін көреді ғой. Айырмашылығы түк жоқ, тек бір екі парк болуы мүмкін оларда, бізге қарағанда артық мысалға, сол сияқты. Таза ауа азап таза болуы мүмкін, болды. Жастардың отанды сүю деген көзқарасы қандай? Бүгінгі таңда жастар патриот боламыз дейді, бірақ патриот деген сөздің түп тереңіне үңілмей жатады. Жастардың отанды сүюі қандай деңгейде? Біздің жастар шыны керек, қалай дейін, көп білімді, көп. Әрине. Білімді болғасын жерде, олар да жаңағыдай сыни тұрғысынан ойлайды, ойлағасын. Олар ойлайды, мысалы, маған айтады, патриот бол дейді, еліңді сүй дейді.
мемлекетіңді сүй дейді. Бірақ менігім сүйіп атыр дейді. Сол мемлекет мені сүйіп атыр ма, маған жағдай жасап атыр ма, не жасап атыр дейді. Біріншіден сүйді ғой дейді. Сондықтан айтады, мүмкін мен ең бірінші аяққа тұрып алуым керек. Содан кейін мен жасайын мемлекетке барлығын. Қайырымдылық жасайын, жұмыс орындарын ашайын. Бірақ аяғыма тұрып алу үшін мен керек болса көшемін. Керек болса. Білім алып келемін. Себебі ол біледі, аяқ барып білім немесе тәжірибе жинақпайтын болса, мында оны кез келген жерде алады. Ал оны бірақ ол кетердің алдында бәрі оны ұрсып болады. Не аласың, бізде жұмыс жоқ, Қазақстанда жер бар ғой деген сияқты. Жұмыс бар ғой деген сияқты. Сол сияқты. Бұл жерде жастар сол жағын таңдайды деп ойлаймын. Бүгінгі таңда біздің жастарымыз салт-дәстүрлерді қаншалықты дәріптейді? Мен бір жағын айтамын, дәріптейді әрине. Әрине, дәріптейді. Себебі біздер көп жағдайда үлкен буынға әсіресе ол жағынан бір сөз айтып керек емес деп ойлаймын. Себебі олар барынша, енді мен көретін жастардың көбі барынша салт-дәстүрді сыйлайды. Мысалы, ұстануға тырысады көбінесе, көп жағдайда. Сөзіңіз аузыңызда, мысалы айтып жатады, ауылдан келген жастар салт-дәстүрді өте жақсы біледі. Ал қаланың жастары салт-дәстүрден кішкене алшақтау болады дейді. Иә, әрине, енді қалада өмір сүретін үлкендер қалай екен. Олар үлкендері қалай солай болады. Енді қоғамда солай болғасын, олар да білмейді көп нәрсені. Әрине, мысалға кейбір қалалар бар, беш бармақ пісіре алмайды, ас ет пісіре алмайды. Үйлеріне пісірмейді, себебі өте сирек пісіргесін жерде, соған таң қалады да, бір жолына бір рет пісірсе, оу деп, сен пісіріп білесің ба деген сияқты. Біз үшін қалып жағдай бұл. Сол сияқты ғой, біздер үнемі сонымен айналыса бергесін, біз үшін қалып жағдай, біз ойлаймыз қалай деп. А олар басқа неде өмір сүреді да. Ол бірақ салт дәстүрден олар жат деп айту мүмкін емес. Олар наурызды керемет тойлауы мүмкін, бір бірін сыйлауы мүмкін, жалпы көп деген астар беруі мүмкін, но ет жасамайды. Біз дейтін беш бармағымыз жасамайды. Сол сияқты бұл жерде әркелкі. Сондықтан мысалға ауылдың жастары деп кейде айтып жатады, ауылдың адамдары деп. Бұл жерде де кішкене не істеу керек, әрқилы қарау керек. Кейде ауыл жақтардан көріп жатасың, мен статистиканы көріп жатамын, мысалға ішімдік ішу жағы ауыл жақта көбірек болып жатады көбіне. Себебі ол жақта қараусыз істейтін нәрсе болмағасын жерде жастар жиналып алып ішімдік ішеді. Қалада ішімдік ішу жағы азайып келе жатыр. Қазір ішімдік ішуді жастар мода көрмейтін секілді. Иә, себебі болды. Себебі өз оның қызығы жоқ, ол біріншіден, екіншіден ол ешқандай, енді қазіргі заман тез өзгеретін заман ғой, тез қозғалу керексің, тез қимылдау керексің, олар оны түсінеді, а ішетін адам ол өте жай басар болып қалады, ештеңе өзгермейді, ештеңе қабылдай алмайды миға ол. Түсінікті. Жастардың дүниетанымдық және рухани құндылықтары біздің қоғамды қаншалықты алаңдатып отыр деп есептейсіз? Мен өзім ойласам, ешқандай мәселе жоқ ол жерде. Себебі бізде қалай көбінесе де жастар қазір андай жастар мындай дейді, бірақ артқа көз жүгіртетін болсаңыздар, жастар үнемі сондай болды. Қазір мысалға 2000-ші жылдары не болды? 2000-ші жылдары кіндік ашып, Бритни Спирстің өлеңдерін айтып, соның прическасын жасап сөйтіп жүрді. Олды жастар өзгерген жаман жастар болды. Оның алдында 90-ші жылдары Виктор Цойдың өлеңдерін айтып, кожаны киіп алып, кәдімгі далада үйге кірмей сөйтіп жүрді. Оның алдында 80-ші жылдары тап солай, 70-ші жылдары тап солай, 60-ші жылдары тап солай. Не болды? Қайда сол идеальный жастар қашан болды? 1920-ші жылы болған шығар, может быть. Сол сияқты. Ешқашан болмайды ондай. Себебі жаңағыдай араларында түсініспеушілік болған кезде сөйтіп айтады. Бірақ адами құндылықтары кетпесе, абы болды ғой, бір жаққа айуандық жасап, немесе қылмыс көбейіп, сондай болмаса, жалпы мен көрген жастар өте үлкендерді сыйлайды, орын береді көп жағдайда. Мен Атырауда шын айтамын, мүмкін көрмейтін шығармын, бірақ мен көрген жастардың көбі сондай ашық. Мен өзіме де қатты сыйлық білдіріп жатады, аға деп жатады мысалға. Бір 3 жас, 2 жас кіші болса да. Сол сияқты мен көрмеймін. Ондай рухани бір дағдарыс бар деп ойлаймын қазір тәрбиеде. Жастар деп жатамыз ғой, жастардың тәрбиесі, оның адамды сыйлауының барлығы негізі
тәрбие деп жатат. Тәрбие отбасынан басталады ғой. Бүгінгі таңда сіз қандай кеңестерді айтып өтер едіңіз? Отбасында балаларды осылай тәрбиелесе ғой деп. Енді психолог мамансыз. Ол үлкен тақырып, иә? Бірақ бір нәрсе айтайын тек. Өзіңнің, орысша айтқан пример дейді ғой. Өзіңнен көрсету керексің тәрбиені. Сен оны жерден айта бер, сен адал бол, жақсы бол деп, мысалы, сен өзің, мысалға, бір жерден пара алатын болсаң, немесе біреуге қиянат жасап жүрген көретін болса, ол ешқашан адал болмайды. Ешқашан сыйламайды адамды. Басқа, маған мысалға мен бір кездер сабақ бердім. Сабақ беріп жүрген кезде әртүрлі лауазымды адамдар, балдар келіп жүрді. Сол балалар бірден сұрайтын не болды? Ағай, сіздің машинаңыз қандай? А, бүйтіп айтқандар, а, джип алмайсыз ба деп айтатын. Кішкентай бала ғой енді. Оның көргені сол. Ол себебі ол статус сөйтіп ойлайды. Ағай, джип болса, машина болса, ол адам статус жоғары деп, иә. Онымен сөйлесуге, сыйлауға тұрарлық. Себебі ол қайдан үйренді? Ол мектеп балабақшадан үйренген жоқ қой, джип туралы айтқан жоқ. Ол әке-шешесінің бір-бірімен сөйлескені, әке-шешесінің басқалармен сөйлескені көрінді. Соны ол алып та қабылдап алды. Болды. А тәрбие деген нәрсе ол тек айтқан нәрсе емес, ол тәрбие көрсеткен нәрсе. Иә. Айтып жатады үлкендер жағы, біздің айтқанымыз емес, біздің көргенімізді бала жасайды. Соны және бізден үйден жырақта жүргенде соны жасайды. Оны психолог ретінде 100% айтайын. Соны жасайды. Сабақ оқу керек десеңіз, өзіңіз оқу керексіз. Кітап оқу десеңіз, өзіңіз оқу керексіз. Отыдан кейін өкпелемеңіз. Менің балам миғыла, есі бас, оқымайды. Өзің оқыған жоқсың. Өзің көрсеткен жоқсың. Жарайды. Анораға студияға келіп, өзіңіздің пікіріңізді білдіргеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Сіздерге рахмет. Қымбатты көрермен, бізге берілген эфир уақыты осымен аяқталды. Төл арна қосулы болсын.